Сәлеметсіздер ме, қымбатты оқушылар. Сабағымыздың мақсаты көп жақтар және айналу денелерінің жазбаларын білу. Жазбалар көмегімен көп жақтың бетінің ауданын табу. Келесі суретте көп жақтың модельдері кескінделген. Біз мұндай көп жақтарды күнделікті өмірде немесе түрлі ғимараттардың кескінін көріп жүрміз. Мұндай жазбаларды әдемі картон қағазына салып және оларды құрастырып, бөлмелерді әсемдеуге бұйымдар жасауға болады. Суретте әртүрлі көп жақтың жазбалары кескінделген. Кез келген фигураның қандай да бір қырынан бастап, тұтас жазық фигура болатындай етіп қиса, оның жазбасы шығады. Көп жақтың жазбасы деп, оның жақтары болатын көп бұрыштардың белгілі бір реттілікпен орналасуынан құралған жазық фигура. Ендеше балалар, сабағымызды геометриялық жаттығумен толықтырайық. Кубтың қыры 4 см. Толық бетінің ауданын табыңыз. Алдымен кубқа тоқталайық. Куб дегеніміз барлық өлшемдері өзара тең, тік бұрышты параллелепипед. Кубтың әрбір жағы квадрат. Ал кубтың беті өзара тең 6 квадраттан құралады. Егер кубты қандай да бір қырлары бойымен қиып жазсақ, кубтың жазбасы алынады. Сонымен кубтың жазбасы оның жақтары болатын квадраттардың белгілі бір реттілікпен орналасуынан құралған фигура. Кубтың 11 түрлі жазбасы бар. Жаттығуымызға қайта оралайық. Бізде қыры 4 см болса, толық бетінің ауданын табу үшін бір жағының ауданын тауып, оны 6-ға көбейтсек жеткілікті. Ендеше бір жағындағы квадраттың ауданы 4-ті 4-ке көбейтеміз 16, және оны 6-ға көбейтсек 96 см квадрат шығады. Келесі суретте үш бұрышты призманың жазбасы кескінделген. Яғни үш бұрышты призманың бүйір бетін құрайтын 3 тік 4 бұрыштан және табандарын құрайтын 2 3 бұрыштан құралған. Келесі суретте дәл осылай 5 бұрышты призманың жазбасы кескінделген. Яғни бүйір беті 5 тік 4 бұрыштан тұрады, ал 2 табаны 5 бұрыштан тұрады. Осы фигуралардың орнын өзгерту арқылы жазбаның әр түрлісін алуға болады. Дәл солай келесі 6 бұрышты призманың жазбасы. Бүйір беттері 6 тік 4 бұрыштан және табандары 6 бұрыштан құралады. Бұл жазық фигура 6 бұрышты призманың жазбасы болып табылады. Ендеше балалар, бірге тапсырма орындап көрейік. 3 бұрышты тік призманың табаны катеттері 6 см және 8 см болатын тік бұрышты 3 бұрыш, ал биіктігі 10 см-ге тең. Призманың толық бетінің ауданын табыңыз. Призманың жазбасына назар аударатын болсақ, бүйір беттері, өлшемдері әртүрлі болатын тік 4 бұрыштардан, ал 2 табаны өзара тең тік бұрышты 3 бұрыштан құралған. Ал ендеше, толық бетінің ауданын табу үшін осы жазық фигуралардың аудандарын тауып, оларды қоссақ жеткілікті. Есепті шешуге көшейік. S табан, яғни призманың табаны тік бұрышты 3 бұрыштан тұрғандықтан, олардың катеттерінің көбейтіндісінің жартысы бізде табан ауданын береді. Ол бізде 24 см квадратқа тең. Ал табандағы 2 катет берілсе, гипотенузаны Пифагор теоремасымен оңай табуға болады. Ол бізде 6-ның квадраты 36, 8-ің квадраты 64, оны қоссақ бізде 100, және ол 100-ден квадратты бір алатын болсақ,
АВ қырының 10 сантиметрге тең екендігін көреміз. Және бетінің аудандарын табу үшін биіктігі 10 сантиметрге тең және табандағы үшбұрыштың қабырғалары 8, 6, 10 сантиметр болғандықтан тік төртбұрыштың ауданын табу үшін ұзындығы мен енін көбейтіп, әрбір бүйір беттің аудандарын табуға болады. Бұл бізде S1 80 сантиметр квадрат, S2 60 сантиметр квадрат, S3 100 сантиметр квадратқа тең. Ал барлық бүйір бетінің ауданын табу үшін осы үш бүйір беттің аудандарын қосамыз, сонда бізде 240 сантиметр квадрат шығады. Ал енді толық бетінің ауданын табу үшін бізде призмада екі табан болғандықтан жаңағы тапқан 24 сантиметр, яғни бір табанның ауданын 2-ге көбейтіп, барлық бүйір бетінің ауданы 240-ты қосамыз. Сонда толық бетінің ауданы 288 сантиметр квадратқа тең. Ал енді балалар, сіздерге үй жұмысы берілген. Табаны диагональдары 12 сантиметр және 16 сантиметрге тең ромб, ал бүйір жақтары биіктігі 10 сантиметр болатын тік призманың бүйір бетінің ауданын табыңыз. Жазбаға назар аударатын болсақ, табаны ромбтан тұрады, ал бүйір беттері әрбір екеуі өзара тең тік төртбұрыштардан құралған. Ендеше осы тік төртбұрыштардың аудандарын тауып, оларды қоссақ, бүйір бетінің ауданын алуға болады. Жалпы бүгінгі сабақтың бағалау критерийі призманың бетінің ауданын жазбаның көмегі арқылы табу. Ал дескрипторлар ромб диагональдарының қасиетін пайдаланады, ромб қабырғасын Пифагор теоремасы арқылы табады, бүйір бетінің ауданын табады. Сонымен балалар, бүгін біз көп жақтардың жазбасын пайдаланып, олардың бүйір бетінің және толық бетінің аудандарын табуды үйрендік. Балалар, назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет!